Еліміздің тарихы үлкенді кішілі қалалардың тарихынан, сонымен қатар кең байтақ отанымыздың әр қиырында еңбек етіп жүрген ондаған мамандық өкілдерінің жетістіктерінен тұрады. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы, 17 аймақ, бірін-бірі қайталамайтын 17 түрлі тарих. Қазақстан сан қырлы болғанмен бір бүтін ел. Менің аты жөнім Алма Оразбай. Мен кәсіпкермін. Жамбыл облысының орталығы Таразда шағын дүкенім бар. Туған өлкем еліміздің оңтүстігіндегі 4 облыстың бірі. Жамбыл облысында 1 миллионнан астам адам тұрады. Көпшілігі жастар. Жамбылдықтардың орташа жасы республикалық көрсеткіштен төмен. Мен өңіріміздің орталығы Таразда тұрамын. 1997 жылға дейін қаламыз ұлы Жамбыл Жабаевтың құрметіне Жамбыл деп аталып келді. Облыстың аты да осыдан шыққан. Тараз Қазақстанның көне қалаларының бірі. Оның 2000 жылдан астам тарихы бар. Шаһардың басты мақтанышы ежелгі Тараз қалашығы. Қазақ хандығының астаналарының бірі болған орында қазір үлкен мұражай кешені орналасқан. Тараз Қазақстандағы ислам мәдениетінің алтын бесігі. Еліміздегі алғашқы мешіт пен медресе біздің қаламызда салынған. Облысымыздың өзінде бірнеше маңызды мәдени нысан ЮНЕСКО-ның мәдени мұралар тізіміне енді. Бірақ біз өткенмен ғана өмір сүретті ойлап қалмаңыздар. Бүгінде Жамбыл облысы елімізде химия өнеркәсібі өнімдерін өндіру көлемі бойынша көш бастап тұр. Әлемдегі ең ірі кеніштердің бірі Қаратау фосфоритті басайыны біздің өлкемізде орналасқан. Еліміздегі ең ірі химия кәсіпорны Қазфосфаттың Жамбылда орналасуы да сондықтан. Аймақтың басты салық төлеушісі де осы мекеме. Қазақстандағы блокты типтегі тұңғыш электростанциясы Жамбыл ГРЭС-і біздің облысымызда орналасқан. Ол елдің оңтүстігін қамтамасыз етіп отырған негізгі энергетикалық база. Біз экологияға да көңіл бөлеміз. Биыл Орталық Азиядағы ең ірі жаңатас жел электростанциясы іске қосылды. Тәуелсіз ел болған 30 жылда Жамбыл облысында көп жұмыс атқарылды. Өңірімізде жаңа, үлкен кәсіпорындар көбеюде. Біз өлкеміздің өткенін қастерлейміз және кемел келешекке қызмет етеміз.